Қазақстандағы ата-аналардың басым бөлігі балаларының мамандық таңдауына кеш көңіл бөледі. Тіпті 30% оқушылардың болашағысын өзі шешкені дұрыс деп араласпайды да. Бұл туралы арнайы сауалнама жүргізген Нұр Бағдар жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің мамандары мәлімдеп отыр. Ал психологтар болса, балалардың мамандық таңдау мәселесіне келгенде ата-ананың араласқаны дұрыс деп санайды. Тілші әңгімесінде толығырақ. Алдымен жүргізілген сауалнамадан бастасақ, Нұр Бағдар серіктестігінің мамандары бұл сынақты Алматы қаласында жүргізген. Нәтижесіне сүйенсек, респонденттердің 70% мамандық таңдау мәселесіне келгенде ата-ананың араласқаны дұрыс деген. Бірақ барлығы да маңызды шешім жасарда арқа сүйерлердің көмекке кеш келетінін жасырмайды. Қазақстандағы қалыпталып қарайтын болсақ, әр атана әртүрлі жас деңгейінен баста баланы мамандыққа дайындайды, бірақ соның ішінде басым бөлігі көбіне бізде 10-11 сыныпта соңғы күні тестке, ұлттық бірыңғай тестілеуге бір ай, екі ай немесе бір жыл ғана қалған кезде ойланады. Ал мамандық таңдау мәселесі негізінен ол баланың 8-ші, әйткенмен де қазіргі ең терең қарастырып отқан ол бастауыш сыныптан да 5-ші сыныптан да қолға алыну керектігін көрсетеді. Яғни баланы бастан бақылаған жөн дейді мамандар. Әрбір атана ұрпағының болашағы үшін жастайынан көңіл бөлген абзал. Сонда ғана күні ертең мамандық таңдау оңай болады. Одан бөлек қандай мамандыққа сұраныс көп болатынына да көңіл бөлу қажет. Ол қолына диплом алған маманның жұмыссыз қалмауына кепіл. Бүгінгі күнде қай мамандыққа сұраныс жоғары, қазаққа қандай мамандық қажет деген сауалдарға ойланбайды. Шындығына көз жүгіртсек, қай атана болсын, әйтеуір оқып қолына дипломын алса болды, ары қарай көре жатармыз деп баласының ертеңіне көз сүзбейді. Сондықтан мамандық таңдау барысында талапкер де ата-ана да жеті рет өлшеп, бір рет кескені абзал. Осындай келелі кеңестер айтылған жиынға облысымыздағы бірнеше мектептің басшыларымен қатар ата-аналар белсене қатысты. Барлығы бір болып мамандық таңдау мәселесін сөз етті. Мамандар берген мәліметке сенсек, биылғы түлектердің дені медицина саласына қызығушылық танытып отыр. Алайда біздің елде техникалық және ауыл шаруашылық мамандарына деген сұраныс әлдеқайда жоғары. Мақсұт Айтжанов, Абай Құралбаев, Садыр Абдуманап, оңтүстік ақпарат.